Екі шахарда карантин енгізілет дегелі дәріхана сөрелерінен медициналық маскалар мен антисептиктер жоғалып кетті. Есесіне бұл күндері ауадай қажет тауарлар жарнамалық сайттарда шарықтағы мен бағамен сатылып жатыр. Бақыт Оптаева осы тақырыпты талдайды. Ұзын сонар кезек, медициналық маска мен антисептиктің бар жоғын анықтап жатқан халық. Карантинге санаулы сағат қалғанда елордалықтардың дәріханаларға лап бергені таңғалдырмайды. Таңғалдырғаны масканың бағасы. Қаншаға алдыңыз? 1800-ден біреуі. Біреуі 1800. Бұл арзан баға деп ойлайсыз ба? Жоқ, арзан емес әрине, но бірақ керек. Балаларыма жұмысқа барады олар. Қайда барып келдіңіз? Кімге хабарластыңыз? Мына аптекаға кірдім. Маска звондағанда бар дейді, бірақ келген кезде жоқ дейді. Ана саламатқа бардық. Осындай мынандай маскаларды 2000-ден сатып тұр. Тоже бір сағат тұрдық. Көп аптекаларда мынандай обычный маскаларды 20 теңгенің, оларды қазір 500 теңгеден сатып жатыр. Сегодня вот прошлась. Бүгін міне 4 дәріханаға кіріп шықтым, Тұран көшесін айналып шықтым, міне енді осы сарайшықтың бойына келіп жеттім. Бірақ маска еш жерде жоқ, антисептиктер де жоқ, сөрелердің барлығы бос. Қазір тағыз деймін. Қорғаныш бетпердесі антисептик былай тұрсын, дәріханадан қарапайым дезинфекциялық құралдарды табу мүмкін емес. Бұрындары не бәрі 100 теңге тұратын хлоргексидин қазір дәріханаларда жоқтың қасы. Тіпті бұл құралды табу үшін интернет сайтқа жүгінуге тура келеді. Ал оның бағасы қазір 350 теңге дейін шарықтап кеткен. Сұранысқа ие тауар бағасын анықтау үшін сайттағы нөмірлердің біріне хабарласқан едік. Алло, мен хабарландыру бойынша звондап отыр едім. Хлоргексидин сатылады деп айтылған. Бар ма? Бар, бар. Аға, кем дегенде қаншасын сатасыз? Минимально 20, доставка бесплатна. 20-сын алдыртсам, тегін... Минимально, да, доставка бесплатна. Солай ма, бағасы қанша? 350-ден біреу. Біреу 350-ден. Неге сонша қымбат? Сізге қанша керек шық, айтаңызшы? Егерде мен, енді 20 емес, 10 данасын алдыртсам, жеңілдік жасайсыздар ма? Қанша штук керек? Меған енді 20 штук керек емес, өзіме жеке басыма 10 данасы. 10 штук? Иә. 350-ден болады ғой. Не себепті бұрын дәріханада 100 теңгеден аспайтын еді ғой? Қазір жоқ та, просто шықайда, видите. Бізде тоже последний алды, болды. Сіздер қайдан алдыртасыздар? Жоқ, менде өзімде аптека, магазиндер болған ғой, хостелдер. Соның бәрін остатки продаем. Ұзын сөздің қысқасы, телефонмен әңгіме барысында сатушының жеке дәріханасы барын. Ондағы антисептик, дезинфекциялық құралдарды қымбат бағаға сатып жатқаны белгілі болды. Осылайша ғаламторда самсап тұрған бір ғана хабарландырудан көлеңкелі сауданың қызып жатқанын аңғару қиын емес. Елордаға таяу арада 1 миллион маска жеткізу жоспарда бар. Денсаулық сақтау министрлігінің олар бөлшек саудаға бірдей бағамен шығарылады дегені бар. Алайда әкіс саудагердің ауадай қажет тауарды сайт арқылы сатпасына кім кепіл? Бақыт Оптаева, Арман Ақшабаев, Хабар 24.